Өнер хроникасы бағдарламасынан көретіндеріңіз. Нұржан Тутов балаларға қандай базарлық ұсынды? Үш ертегін алдық та, толығымен бір композиция құрып, осындай бір көрсетілім тарту етіп жатырмыз көрерменге. Ұлжан Ағылақова кішкентай көрермендер үшін қандай қадамға барды? Мынау менің үстімдегі костюмнің өзін кию маған мысалға оңайлыққа соққан жоқ. Өте қиын костюммен жұмыс жасау. Басымды да қысады, киімімде маған қимылдауға аңғайсыз. Дегенмен де үйрендік. Дәстүрлі әншілер бүлдіршіндерге кімдерді дәріптеп жүр? Қазақтың алдар көсесі, кешегі күйдің құдіреті, шық бермей шығайбай, міне осы персонаждарды, яғни біздің ұлттық байшаттың брендіміз ғой, кілті алдар көсе десек, жаңа балалар я танимыз дейді. Жас көрерменнің қызығушылығын театрға қалай арттырған жөн? Толығырақ бірер секундтан соң. Театр әр балаға қуаныш, ұмытылмас әсер сыйлайды. Талғамын, қиялын дамытады. Өскелең ұрпақтың көкжиегін дамытуда, өмірге деген жарқын көзқарастарын қалыптастыруда театр қойылымдары ерекше рөл атқарады. Ал бүгінде TikTok-тан бас алмайтын балғын балаларды театрға қалай тартуға болады? Сахна саңлақтары бүлдіршіндерге қандай кейіпкерлерді сомдап жүр? Ал өскелең ұрпақтың дүниетанымын дамыту мақсатында ұсынылатын қойылымдар нені насихаттайды? Кішкентай көрермендерді таңғалдыру қаншалықты қиын? Аталған сауалдарға бірге жауап іздеп көрейік, арнамыздан алыстамаңыз. Иә, бүгінгі театр репертуарында балаларға арналған қойылым жоқтың қасы дей алмаймыз. Алуан алуан жүйрік бар әліне қарай шабады демекші өнер ордалары барынша кішкентай көрермендерді қуантып бағуда. Солардың бірі Алатау дәстүрлі өнер театрының басшысы ақын Ринат Заитовтың бастамасымен жуырда балаларға арналған қойылым сахналанды. Белгілі актер Нұржан Тутов қазақтың атадан мұра болып қалған ертегілерін негізге ала отырып, театр туындысының сценарийін жасса керек. Біз бұл қойылымды қазақтың халық ертегілер желісімен қойдық, үш ертегін алдық та, толығымен бір композиция құрып, осындай бір көрсетілім тарту етіп жатырмыз көрерменге. Көрерменге болғанда көрерменнің төресіне, балаларына, балаларға сенгіш болып келеді ғой. Ол сахнадағы қасқырды актер демейді қасқыр деп сенеді, сахнадағы арыстанды актер демейді арыстан деп сенеді. Сол себептен биылғы мінекей биылғы жылды президентіміз балалар жырына арнады. Осы бағытта, осы орайда біз осындай Алатау дәстүрлі өнер театры арнайы осындай балаларға арналған қойылым тарту етіп жатырмыз. Сол біздің кәдімгі дәстүрлі өнер форматында ұлттық аспаптарға жалпы спектакльдің мақсаты осы ұлттық домбырамызды дәріптеу. Қойылымның атауына тоқталып өтсек, бұлар енді ойдан шығарылған кейіпкерлер Әгугай мен Игигай. Сценарийді біз екі ай шамасында жаздық, өзгертілді. Бірінші жобасы болмады, екінші нұсқасы ол да ұзын болып қалды. Сөздерін редакцияланды, әндердің сөздеріне көп отырдық. Осылай-осылай жұмыс бабымен әйтеуір екі айда жазылды. Енді оның бағасын көрермен бере жатар қалай болған. Жалпы бізді анау ертегілер кейіпкерде ғой мәселе. Мультфильм болсын, балаларға арналған кино болсын, кейіпкерлерде кейіпкерлері болса, ол ойда қалады, есте қалады. Кейіпкерлермен ерекшеленетін шығар біздің Әгугай мен Игигайымыз. Ол на-на-на-на емес, ла-ла-ла-ла емес, кәдімгі Әгугай мен Игигай сонсыз. Ол да бір ерекшелігі шығар. Көреміз енді бұларды тіртіп, жан беріп, осы Әгугай мен Игигайға қалай болады екен. Бүгінгі енді ең керемет көрермен ол балалар келіп отыр. Балалар жылы аясында өскелең ұрпаққа тәрбиелік мәні зор тың туынды ұсынуды жөн көрген театрдың жаңа қойылымына дәстүрлі өнерді дәріптеп жүрген әртістер тартылған. Солардың бірі Ұлжан Ағылақова.
осы ертегі барысында көптеген жұмыстар жасадық. Мысалы, біз кәсіби актер емеспіз, біз дәстүрлі әншіміз. Бізбен бірге көптеген жұмыстар жасалды. Актер шеберлігін Нұржан ағамыз кәдімгідей ұштады, бізді шыңдады, қырсырымен бөлісті. Осында еңбекпен балаларға ертегіні қойдық. Және де бізге жалпы дәстүрлі әншілерге арнап Алатау дәстүрлі өнер театрын үлкен сарайын бізге тарту етті, жаңағыдай нәсіп етті дегендей. Осы жерде біз үлкен сахнада өнер көрсетеміз, әнімізді де айтамыз, қойылымды да қоямыз. Сондықтан осындай бізге үлкен мүмкіндік беріп жатқан басшылыққа Алматы қаласының мәдениет басқармасына алғысымызды айтқым келеді. Және де осындай балаларға арналған ертегіміз көбейе берсін. Біздерде де балалармен жұмыс жасап үйрене берек. Енді алғашқы премьера. Сондықтан алға қарай тағы да өсе береміз деп мен айтқым келеді. Сенімді. Дәстүрімізді жаңғыртып, балаларымызға жақсы тәрбие, қазақи нақышта рухани байыта берейік балаларымызды деп айтқымыз келеді. Қойылым ең бірінші біздің болашақ перзенттеріміз, болашақ біздің сәбилеріміздің санасына осы бір ұлттық руханиятты сіңіру барысында өзі біздің басшылық бастаған, Ринат ағамыз бастаған, көркемді жетекшіміз Жұлдызбек Жұманбай ағамыз қостаған, және де осы бүгінгі қойылымның режиссері Нұржан Тутов ағамыз бар. Баршасы бұның бәрі тек қана осы балалардың көңілін аулау үшін ғана емес, бұл ұлтқа бір жұмыс істеп жатыр деп, ұлтқа қызмет етіп жатыр деп ойлаймын. Өйткені ең ауыр нәрсе ол балаларды сендіру негізі. Спектакльдерде, үлкен драмалық, музыкалық қойымдарда ол ойнай беру өте болады. Айта бересің. Балалардың көңілінен шығу, оларға сендіре білу өте қиынның қиыны. Біз осы театрда алғашқы 2017-ден бастап жұмыс істеп келеміз ғой. Бұның алдында біз Асан мен Үсен деген ертегіде де ойнаған кезде осындай жайттар кездескен. Балалар деген біреу-біреудің еркесі, біреу-біреудің тұңғышы, кенжесі, ортаншысы, әркімнің әртүрлі мінез құлықты балалар келеді. Солардың бәрінің көңілінен шығу өте қиын. Енді бұл жердегі біздің осы бір қойылымға тоқтала кететініміз болсақ, Акугай мен Игигай бұл жерде енді кезіндегі Тасша Баланың болсын, Асан мен Үсен болсын, кез келген қазақтың кейіпкерлерін аламыз, соның бәрін біріктірген есі ғой. Асан мен Үсен деген бүкіл ертегісін, желісін жүргізіп отырады, баяндап сол жердегі нұсқау беріп, екі жақтан жалпы осы ертегінің барлық тізгіні осы Агуге мен Игигайда. Бұның ішіндегі жаңағы шық берме Шығайбай бар, қазақтың аңыз ертегісінде сол жаңа бәйбішесіменен бірге бәстесіп, сол енді қазақтың кезіндегі қызық нелері ғой. Оның мен жаңағы алдардың айласы бар бұл жерде, егіншінің айласы бар, жаңағы түлкі алдап, соның бәрінен де осы бір болмыста бүгінгі заманауи алып келіп, қазақтың бүгінгі перзенттерін, қазақтың балаларына осын көрсетсек. Өйткені бүгінгі таңдағы көгілдір экранда балалар өте шетелдің әрбір кейіпкерлеріне еліктеп кеткен жайы бар. Біз неғып осыны өзіміздің ұлттық құндылықтан бастап, яғни оқиғалардың бәрі заманауи болсын, бірақ бір жерінде болсын ұлттық бір құндылық, ұлттық бір мөр болу керек деп ойлаймыз негізі. Сол себептен осы бір жасалып жатқан дүниеге біз бөркіміз аспанға атып қуанамыз. Өйткені Алатау дәстүрлі өнер театры бұл тек қана Алматыда ғана емес, тек қана Қазақстанда емес, Азиядағы жалғыз бірегей театрдың бірі. Осыған енді ұлттық деген сөз ғана жетіспей тұр негізі. Дәстүрлі де ұлттық деңгейге шықсақ бізді қуанар ек. Тұрғанменен бізде аянып қалмаспыз. Біздің болашақтағы жоспарларымыз өте көп. Актерлердің айтуынша, көрермендердің төресіне айналған қойылымдар саны жыл сайын артып келеді. Тәрбиелік мәні бар тың туындылар өскелең ұрпаққа үлгі болса, одан асқан жеңіс жоқ дейді. Бұл ертегіні қою бізге оңайға соқпады, себебі ертегі балаларды сендіруіміз керек. Ол үлкен адамды ойнап тұрған жоқ, біз ертегіні қиялы адамды ойнап тұрмыз, яғни баланы сендіру бұл театрда оңай нәрсе емес.
баланы сендіру, оның көңілінен шығу, олар өте шынайы көрермендер, өте қатал қарайтын көрермендер. Сол себепті біз баланың көңілінен шуға барынша тырыстық. Мынау менің үстімдегі костюмнің өзін кию, маған мысалға оңайлыққа соққан жоқ. Өте қиын костюммен жұмыс жасау, басымды да қысады, киімімде маған қимылдауға ыңғайсыз. Дегенмен де үйрендік. Себебі театр болған соң барлық талаптарды, барлық рөлдерді біз сомдап шығуымыз парыз. Себебі біз артистпіз. Және де бір қосып айта кететін, осы ертегілердің ішінде қазіргі жастардың көп қолданатын TikTok әлеуметтік желісіндегі билер бар ғой, қозғалыстар. Соны да біздер осы спектакльде, қойылымда, ертегіде қарастырған болатынбыз. Өткен балалармен, кәнеке балалар, бірге билейікші осы әуенмен деп, балалармен бірге кәдімгі қозғалып, егіншінің егін орып жатқаны, және терісін сүртіп жатқан барлығының іс-қимылдарын балалар бірге қайталап тұрады. Соның барлығы да қазіргі заманауи үрдіспен көрсеттік деп айта аламыз. Жалықтырмайды деп ойлаймын балаларды. Олар келіп отырып қарамайды, тұрып қозғалып, билеп, әнге қосылып, және де алдар көрсе өзінің сандығынан тәттілерін шашу шашады. Тәтті қайғай балаға болса да оны айды ол. Балаларын барлығы осы жерді топырлап, тәттіге таласып жатқан барлығымызды қуантады. Қойылым режиссері Нұржан Тутов туындының басты ерекшеліктеріне тоқталып өтті. Ерекшелігі бұл жерде актерлардың баршалы, театрдың ішінде театр жасап жатырмыз. Кәдімгі ежелде бір кішкентай алаңшада, сауда орындарда, базарға келіп, арбаның үстінде ойнаған бір серлер, бір қойылым көрсетуші еді ғой. Сол себеп бұл жерде арыстан болса толымен киінбейді, жай ғана бас киімдері ғана болады. Қалғаның бәрі ең біріншіден ұлттық нақышта киімдердің бәрі ұлттық киіміміз. Жанды дауыспен орындайды актерларымыз, әндердің бәрін халық аспапта орындайды. Және де кейіпкерлеріміз сол өзімізге алдар көсе, сондай шық бермес шайбай, осындай кейіпкерлеріміз өзіміздің болмысымызға, қанымызға, жанымызға сіңген. Осы ерекшелігі сонда шығады. Сахнада өнер көрсеткен актерлердің басым бөлігі дәстүрлі әншілер екен. Бұл тақырыпты ашу жағына келгенде қиындық тудырмады ма? Ол жағынан қиын болды. Біздің театрда көбінесе дәстүрлі әншілер болғандықтан олар әрине кәсіби актерлар секілді сахнада жүріп, әрі ойнап оған үйренбеген сәл қиыншылықтар болды, бірақ енді арғатас артист қой. Сол себепті алып шықты деп ойлаймын. Актерлерді таңдау дәрежесінде енді бізде көркемдік кеңес бар, сөйді талқыланады, сол жерде шешім қабылданады, көркемдік жетекші бар. Сол кісілердің талқуымен сондай осы ойнап жатқан актерлардың тізімін жасап жұмысқа кірісіп кеттік. Сол Жүсіпбек Аймауытов айтқандай, театр ермек емес, көңіл көтеру де емес. Ол үлгі, ол тәрбие, өнер орны. Рас, себебі театр тек көрерменді ғана емес, ондағы өнер адамының өзін тіпті әлемді өзгертеді. Осы орайда Нұржан мырза актерлерді рухани жауынгерлерге теңеді. Театр бөлмейді, театр деген жанды дауыспен ән айтқандай, актерлардың қазіргі тілмен айтқанда қалай да онлайн форматта ма? Сахнада тірідей актерді көріп, ойынын көру сол қызық болатын шығар. Қаншалықты визуалды керемет бір дүниелер көргенімен, сахнада актерлардың көздерінің алдында ойнап жатқаны әр адамды қызықтыратын шығар. Сол себепті баланы да көптеп дәріптеу керек, театрға әкелу керек. Және осы бастан кішкентай балаларға өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды көбірек дәріптесек, кейін өсетін болашағымыз осы балалар, кішкентай балалар. Кішкентайынан ойларына, домбыраның үнін, қобыздың үнін, өзіміздің дәстүрімізді, өзіміздің кейіпкерімізді, Шрек емес, Тор емес, ешқандай, Человек-паук емес, шық бермес шығайбай, алдар көсі секілді біз барынша дәріптеуіміз керек. Осы салада
мен қазір айтарым, жалпы Алатау дәстүрлі өнер театры, дәстүрлі әншілер бұлар рухани жауынгерлер деп айтуға болады. Осындайды көрсетіп атқан, жеткізіп жатқан сол себепті миссия ауқымды кең. Музыкалық композитордың да еңбегін атап өту керек. Себебі Әгугай мен Игигай атты премьерада шырқалған әндер мен аспаптың үні тамаша үйлесім тапқан. Осы ертегінің музыкалық жазушысы, музыкасын бәрін жазған Дидар Исаханов. Ол кісі осы ертегінің әндерінің де музыкасын бәрін өзі жадынан шығарып, және де көптеген халық әндерімен үйлесім тауып, бір-бірімен біріктіріп жазған болатын. Әрине, аспаптарды, балалар көп аспаптарды, халық аспаптарын тани бермейді. Ал бүгін сахнада оларды тірідей көрді, үнін тыңдады. Балалардың қызығушылығы міндетті түрде оянды, оның аспаптың атын, оның аспаптың үнін тыңдаса, бірден біліп отыратын болады. Мынау баян ғой, мынау домбыра ғой, мынау жетіген ғой деп ендігіде айтып жүретініне сенімдіміз. Және де біздің Алатау дәстүрлі өнер театры дәстүрлі аспапты, дәстүрлі әнді, дәстүрімізді жаңғыртып жатыр. Ары қарай тың дүниелермен халыққа ұмыт болып қалған нәрселердің бәрін қазір халықтың алдына көрсетіп жатыр. Мысалға біздің Алатау дәстүрлі өнер театрымызда бұйыртса үйірме ашылады. Дәстүрлі ән өнері, аспаптар барлығынан балаларды тегін оқыту үйірмесі жақын арада ашылады. Сондай жаңалығымыз бар. Бір айдай жұмыс істедік қой негізі. Өткені мында кейіпкерлер көп, әрбір кейіпкерге өзінің бір изюминкасы дейді ғой, сол музыка тілімен айтқанда сол изюминкасын тауып, әрбір кейіпкерін аша білу менің мақсатым сондай болды. Енді қолымнан шыққаны келгеннен бүгін біздің кішкентай балалар бағасын берер. Залда толы балалар отыр, енді көреміз қалай болатынын. Бұл сказканың ерекшелігі біздің қазақи жаңағы аспаптарымызды жаңағы дәріптеп балалар танысын. Мысалы көп аспаптар бар қосылған. Бізде енді ең основной аспабымыз енді домбыра ғой, сол домбыраның үнін балаларға жеткізіп, жаңағы қазақтың өзіміздің аспаптарымызды жаңағы дәріптеп балаларға үйретейік деген мақсатпен сондай қойылым ғой бұл негізі. Композитор Дидар Исаханның негізгі мамандығы домбырашы. Айта кету керек, талант иесі Ирина Қайратовна тобымен де шығармашылық байланыс орнатқан. Әгугай мен Игигай қойылымында шырқалған әрбір композицияның үні кейіпкерлерге сай келу үшін біраз еңбектенгенін айтады. Әрбір жұмыстың өзінің бір қиыншылықтары бар ғой. Бұл жұмыста да бір өзінің бір қиыншылықтары болды. Бірақ енді жұмыла бәріміз бірге атсалысып, біздің ансамбль, Алатау ансамблі оларда өзінің ойын айтып дегендей сол жұмыла жасалған жұмыс, енді қолдан келгенше. Әрбір енді геройдың мінезін аша білу, сосын мысалы енді бізде кім бар, қасқырдың мысалы ролі бар деке. Қасқырды балалар бәрі біледі, бір ырылдап, бірақ оны бір басқаша түрде көрсете білу керек та. Сол жағынан біраз қиыншылықтар болды. Негізі енді музыканың тілі жоқ дейді ғой, енді музыка ол бәрі елге, бәрі ұлтқа бір тіл ғой, музыка тілі. Әрекетпен жаңағы сол жеткізуге тырыстық. Түрлі техниканың дамыған заманында бүгінгі балалардың қызығушылығы смартфонға артқаны жасырын емес. Өскелең ұрпақтың болашағы жарқын болуы ата-ананың қолында. Егер бүгін жастар өз халқының рухымен тәрбиеленіп өспесе, онда елдің келешегі бұлыңғыр болмақ. Өйткені ұлттың барша мұрасы жастарға аманат етіледі. Сондықтан өскелең ұрпақтың бойына ұлттық болмыс пен құндылықты сіңірген жөн. Ал осы орайда қандай батыл қадамдар жасалу керек? Балалардың қызығушылығын ояту үшін біз бәріміз үлкендер атсалысуымыз керек. Біз театр қойып жатырқ, мысалға мұғалімдер, балабақша тәрбиешілері, басшылары барлығы бірлесіп келіп балаларын алып келсе, бала қазіргі телефоннан алыстайды. Балалар өздеріңіз көрдіңіз ғой, қалай аң-таң болып, мына жақта у-шу болып, қуанышпен
тамаша көңіл күймен кетті балалар. Балаларды осылай алып келіп жүрсе, театрлармен таныстырып, дәстүрмен таныстырып, балалардың қызығушылығы артады және де зейіні ашылады, білім құйылады санасы, одан ары өсе береді. Сол себепті бірлескен жұмыс болу керек. Мектеп басшылары, балабақша басшылары, сіздерді театрға шақырамыз. Балаларды жақсылыққа, балаларды ертегімен, балаларды тәртіпті болу үшін әдемі өнегелі өсиетпен тәрбиелейік. Бұл тек қана балаларға ғана емес, өзіңіз театрға барыңызшы. Оның аурасын сезінесіз де, өзіңіздің мәдениетіңіз, өзіңіздің ішкі түйсігіңіз бір деңгейге көтеріліп, өзіңізше бір түлеп қаласыз. Бұл жерде балаларды театрға тарту бұл әрбір ата-ананың құзырындағы дүние. Мысалы үшін бізде де болды, балаларымыз еркелейді, қыздар еркелейді мысалы маған, бірақ уақытылса не береміз мысалға? Сотканы береміз көруге, өзіммен, өздігіменен, қуыршақтармен ойнауға береміз. Ал соның сана сезімінің түйшігіне осында ертегіге барып көреміз десең, алып келу біздің борышымыз, ата-аналардың борышы. Бұл қолдан жетектеп, бала деген қазір бүйтін пластилин сияқты ғой. Қалай қарай иілсін, солай қарай бейімделіп кете береді. Оның жалпы болмысында қандай информация берсін, соны қабылдай береді. Сол себептен өзім жұмысқа көп әкеле беремін. Өзі екі қызым бар. Сол әкетайдың садигіне барамыз деп айтады. Сол екеуі де күліп жақсы көретін, сахнада жүргенде ойналып бишілердің биін қарап тамашалаған жақсы көреді. Сол себептен ол өзімізге байланысты негіз. Сайып келген кезде әйтпесе бұл соткіге телмірсек, ол өзіміз де шықпай қаламыз, балаларымыз да шықпай қалады. Өйткені қазір бәрі көре-көре жалыққан ғой. Карантиннің кезі болды, небір нәубет замандар басымыздан өтіп отыр ғой, интернет болмай қалған кездері болды. Сол кездерде де ойнайды, аңсады халық, сусады кәдімгідей ше, анау арнасынан лақып толып төгілейін деп тұрған дүние болып тұр да. Қазір концерт болса да лақ толып келеді, ертегі болса да балаларын жіберіп кәдімгідей. Өйткені үйден төрт қабырғаны шаршады, мезі болды кәдімгідей ше. Сәл қит етсе болды карантин деп үйге жабады, одан бала мезі болды, интернеттен де шаршады өзі қазір. Сол сияқты далаға шығып ойнағысы келеді, таза ауа жұтқысы келеді, мұндай көргісі келеді. Адам бір нәрсеге барғанда, бір өзінің өмірінен көрмеген бір ортаны көргенде адамда басқа бір түйсік пайда болады, басқа бір өзінің ойындағы бір елестету, ойлау қабілеті пайда болады. Мысалы өзіміз бір жерге барған кезде соны ойлап кетеміз, осындай болса, мынандай болса. Мысалы бір шетелдерге гастрольге барған кезде көресің, мынандай сахналарды көресің, мынандай өнерпаздарды көресің, мынандай болса деп өзіңде басқа бір нәрсе түйесің. Сол сияқты ғой бұл жерде. Өскелең ұрпақ шетелдің мультфильмдеріндегі қаһармандарына емес, қазақтың қаймағы бұзылмаған ертегілеріндегі кейіпкерлерді танысса, ұлттық рухани тәрбиенің қайнар бұлағынан сусындап өседі, дейді актер әрі әнші Қуаныш Алтыбаев. Қойылым балаларға арналған тағы бір ертегімен толығып жатыр. Алдын Асан мен Сүйінет, бүгін Егігай мен Әгугайға толықты. Жалпы балаларды таң қалдырып, балаларды басынан аяқ концертке ұстап отыру өте қиын. Балаларды егер сіз басталғаннан аяғына дейін ұстай алсаңыз, онда сіздің қойылымыңыз жоғары деңгейде, яғни балаларды сендіре алдыңыз деген сөз. Сонда мен жаңа көрермен болып залдың үстінен балкондан қарап отырғанда оқығаным, шын мәнінде балалар жаңағы басқа жерлерде көп театрларды қойып жатыр ғой, ана Темір Адам, орыстардың болмаса басқа Америка бар, солардың ертегілерін қояды да көбіне. Ал біздің дәстүрлі өнер театр болғаннан кейін қазақтың алдар көсесі, кешегі күйдің құдіреті, шық бермей шығай бай, міне осы персонаждарды, яғни біздің ұлттық былайша айтқанда брендіміз ғой, кілті алдар көсе десек жаңағы балалар я танимыз дейді, уже балалардың есінде қалып қойған. Осылы персонаждарды мысалы Темір Адам ретінде солар сияқты ұлықтап жатыр да біздің театр. Сол жағынан мен қуаным, сырттай көрермен ретінде отырып, шын мәнінде бұл жаңағы Әгугай мен Егігайдың екінші составында, екінші рөлінде мен ойнаймын. Балалармен қалай жұмыс жасайды деген деп актерлармен толыққанды сыртынан қарап отырдым.
біздің театрдың әрпестер шын мәнінде балалар сендір алды. Балаларға керек нәрсені бер алды. Заманымыздың заңғар жазушысы Мұхтар Әуезовтің тілімен айтар болсақ, халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін білім мен өнер, яғни тәуелсіз Қазақстанымыздың өзге елмен терезесін тең болашағын жарқын ететін ол өскелең жас ұрпақ. Осы ретте жас буынды өмірді еркін бағдарлай алатын, бәсекеге қабілетті етіп тәрбиелеу, бойына ұлттық құндылықтарды сіңіру бүгінгі күннің басты талабы. Олай болса, бүлдіршіндерімізді рухани өнердің ордасы театрға апаруды әдетке айналдырайық деген келеді. Жас көрерменнің өнерге, білімге, руханиятқа деген қызығушылығы арттары сөзсіз. Ал бұдан ұтпасақ, ұтылмасымыз анық. Балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен игі дәстүр. Ақсайынан.